Біз жаңғыру жолында бабалардан мирас болып, қанымызға сіңген, бүгінде тамырымызда бүлкілдеп жатқан ізгі қасиеттерді қайта түлетуіміз керек. Нұрсұлтан Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру жолдауына. Әл-Қиса. Бұл оқиға рухы биік, ұлы дала төсінде дүниеге келген алып бала туралы болмақ. Қане, қане, көрейікші бізде. Өй, мына бала алыпқа ұқсамайды ғой өзі. Бәсі, біз деген сәби, осында екен ғой. Қанеки, қанеки. Өзім секілді палуан болайын деп тұр екен. Олай болса, сенің атың... Әке, сіз бедіңіз. Кешіріңіз, жол сіздік әрине. Бәрекелді. Атасы секілді палуан болайын деп тұр екен. Ендеше, сенің атың Мұхан, Мұхан, Мұхан. Ала ғой, айналайын, үші ғой жарығым. Ашып қалыпты. Ой-бой, тағы алып келейін. Ше ғой, ше ғой. Батырлардан туған анадан, ақындарда туған анадан. Батырдына барша қазақтың, келдім мәне ғажықтың. Айналайын сендей балақта. Берген көші бойында жеңістерге жету ойында біліктіге басын имей жауырыны жерге тимей армандарға алда ұмтыла Сеттен жігерін қайратын әнде Айбатын әнде Қорғай білген туған елін Аңызға толы Бабалар жолы Ораны Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла жыл өтті. Өй, мұналар есейіп қалыпты ғой. Демек, үш жыл өткен. Әй, бірақ, бұл кезеңде айтарлықтай қызық болған жоқ. Міне-міне, осы жастарында біраз қызықты оқиғалар болды. Әй, Мұхан, қорадағы қойларды өріс қайдандар. Кеттік, Мұхан. Болсаңшы,
Şu, şu koşkarım. Muhan, koş! Bol niye? Mes soğan. Yürsün, şürsün şe. Жатты құда, қандай қиын болса, айқаста сондай жеңіл болады. Кел, Мұқан, ағаш аралаймыз. Мен ағаш арамын. Әкел, мен көрейін. Эх, сен сияқты күшім болса. Ал, қане, қызықты сәттерін көру үшін тез етіп өткізіп жіберейік. Кешіріңіздер, арада тағы да жылдар өтіп, Мұқан ер жетті. Енді оның қалық аузында жүрген ерекше ерліктеріне куә болайық. Енді не істейміз, Мұқан? Білмеймін. Ауыл әлі алыс. Ай, далада қасқырға жем болатын болдық ау. Көмектесіңдер! Әй, кім бар? Көмектесіңдер! Мұқан, сенімдісің бе? Сыртқа шығып біздің күшіміздің өріндер. Мұқан екеміз шөпті де, аттарды да аман алып қалдық. Міне, көріндер! Тфәй, тфәй, тіл көзім тасқа. Баяғының батырларын көргендей болдым ау. Рахмет саған, Мұқан. Әрі қарай, мен өзім барайын. Әкем көріп қойса, ұрсып жүрер. Жарайды, көмектескенде тұрған не бар, ұрса қоймас. Мұқан! Мұқан, қайдасың? Мұқан, қайдасың? Мұқан, қайда жоғалып кеттің? Үздемеген жерім жоқ. Тыныштық ба? Тыныштық болса осылай сабылып іздейін бе? Сені бай екен сұрастырып жатыр. Не үшін? Байдың үлкен бұғасы өзендегі батпаққа батып шыға алмай жатыр екен. Бүкіл ауыл жабылып шығар алмады. Оның маған қатысы не? Сен ең қызығын сұрамадың ғой. Тағы не? Бұғаны шығарған адамға бай екен бір қошқар берем деді. А, онда кеттік. Әне, бәр.
қаптар! Қане, тар! Әне! Әрәміз! Тар, қаптар! Қане! Ал, қане! Тар! Тар, қаптар! Қане! Ал, көрсет өнеріңді! Сен жөнінде көп естуші едім. Енді көзімен көріп тәнті болдым. Аға. Отардан қалаған қошқарыңды таңдап ал. Ал өзің, ертеңнен бастап менің ат қошым болуға қалайсың? Мен білмейм. Мұхан келісті. Олай болса, ертен қалаға жолға шығасың. Екеміз Мұханды қалай суырып алдық, ә, Мұхан? Енді қошқар бізді таңдап алайық. Исінай, не де болса бір тоятын болдық. Бақ жүркінің дәмісін ай. Өй, Мұхан, мұның не? Расында да дәм декен. Жарайт, күшін авал. Ертен қалаға жүреміз. Ауылға қайту керек. Мұхан, қалаға күнде келе бермейміз ғой. Сәл пәл арлап көрейікші. Әне, анда бір қызық болып жатыр. Жүр, жүрсеңші. Көрген дарманда, көрмеген дарманда. Цирк, цирк, көрген дарманда, көрмеген дарманда. Әлемге әйгілі сиқыршылар, балуандар мен аттың құлағын ойнайтын шабандоздар. Клоундар мен сүйегі жоқ гимнастика шеберлері. Келіңіздер, көріңіздер. Циркке қош келдіңіздер. Естідің бе? Балуандар өнер көрсетеді дейді. Балуандар? Оған ақшамыз болмай тұр ғой. Ей, бір мәнісі болар. Көзімізді қиығымен болса да көрейікті. Мына жерден ештеңе көріп жартпаспыз. Бір жолын табыңыз. Келесі тамашалайтындарыңыз орасан зор қара күштің иесі, Сібірдің қоңыр аюы Иван балуанның өнері. Қарсы алыңыздар. Менде бір ой бар. Жүр кеттік. Десе дегенде яғы екен, ақ шыркен күшін ай. Мен қысылып қалдым, Мұхан, көмектес! Қалай екен, Сібірдің айуы көңілдеріңізден шықты ма? Е, мықты екен, керемет! Ал мұнда бір жылқының ақшасы бар. Олай болса, осы ақшаны кез келгеніңіз ала аласыздар. Тек бір ғана шарт бар. Сібірдің айуын кім жығып, қара маскасын шешсе, сол алады. Қане, кім шығады? Ә, бәрекелді. Қане, қара маскамен қайсың шығасыңдар? Алға! Мына жігіт. Не істеу керек? Олай болса, Сібірдің аюымен күрес басталды. Қошемет!
күресу керек пе? Қазақтадан арғасқан жігіттер бар, Құдайға шүкір. Жарайсың қаза! Бәрекелді! Алды қаза! Мені жеңімпаз! Қазақтың қарапайым жігіті қара маскені шешті! Қош емес! Шарт бойынша ақша саған беріледі! Я-я, біз біргеміз! Әкеліңіз ақшаны! Сәлеметсіздер мен мұрзалар, мен осындағы күрес қауымдастығының өкілімін. Мұқан деген сіз бе? Мен? Сізде табиғат берген күш, ерекше дарын бар секілді. Мұндай күшпен сіз мұна далада емес, қалада, яғни үлкен кілемде өнер көрсеткеніңіз дұрыс. Қаласаңыз, мен сізді қарамағым алайын. Мен? Мен ойланып көрейін. Сонда күрескен үшін ақша бересіздер ме? Әрине алады, және де аз емес. Онда біз келістік. Олай болса... Қалай, қайда, қашан, кімге, немен барамыз? Жақсы, 10 күннен соң осында жолығамыз. Мен асыға күтемін. Сау болыңыздар. Көрдің бе, Мұқан? Менімен жүрсең, қор болмайсың. Бұл да басыңа қонған бақ шығар. Үлкендердің көзіне түскенің дұрыс болған. Әке, олай болса, батаңызды беріңіз. Есіңде болсын, Мұқан. Күш білекке ғана болмайды. Үлкен күш жүректен шығады. Сондықтан жүрегіңді тыңда. Жортқанда жолың болсын. Қыдыр алейкумі сәлем, шылауыңда болсын. Аумин. Аумин. Уайымдамаңыздар, өзім бас көз боламын. Әне осылай, Мұқан әлемдегі ең беделді жарыстарға қатысып, ең мықты деген балуандарды жеңеді. Содан соң оған қаж атағы беріліп, Қажымұқан атанады. Қажымұқанның атағы Қазақ даласынан ары асып, бүкіл әлемге дүркірейді. Әй, мен осы көп сөйлеп кеткен жоқпын ба? Қой, одан да Қажымұқанның ерекше айқастарының бірін көрейік. Мен Жапон балуаны Саракики, жарысқа қатысқандардың бәрін талқандаймын. Бір ғана шартым бар. Күрес джиу-джитсу әдісімен өтетін болса, қане, кім бар? Кілемге кім шығады менімен? Қане мырзалар, Жапонның балуаны Саракики мен белдесуге шынымен ешкім шықпайды ма? Есіңде болсын, Мұқан. Күш білекке ғана болмайды. Үлкен күш жүректен шығады. Қане-қане көңілдірек, кім шығады? Олай болса, бүгінгі жарыстың чемпионы деп Жапон балуаны... Жаным арымның садақасы. Нар тәуекел. Мен шығамын. Қане, келесі батырымыз кім екен? Қарсы алыңыздар. Қазақ даласының балуаны Мұқан мырза.
Дуғол шабала! Аха! Мына қазақтың жүрегі бар екен. Қане, қолдап қояйық! Бастаңыздар! Қашан берілмейді. Біздің ауылдың құтырған иттерінің үнін бұлай өшіреді. Біз жеңдік! 1941 жылы Ұлы Отан соғысы басталған кезде 70-ден асқан қарт Қажым хан қанша қиын болса да ел аралап өнер көрсетіп, халықтың рухын көтеріп, қуаныш сыйлаумен болды. Өнер көрсетуден түскен ақшаға ол әскери ұшақ жасатып майданға берді. Ол үшін Сталиннен алғыс хатты алды. Қажымұқан атамыздың жеңістігі ұрпағымыздың рухын мәңгілікке асқақтата беретініне сеніміміз. Сендер де бүкіл әлем таныған Қажымұқандай балуан аталарыңды әрқашанда мақтан тұтыңдар.